Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша Қазақстан Республикасы премьер-министрі Бақытжан Сағынтай бүгін Жамбыл облысына барды. Өңірдегі бірқатар өнеркәсіптік және әлеуметтік инфрақұрылым нысандарымен аралап, тариф саясатының ашықтығы мен бағаны бағамдау бойынша атқарылып жатқан жұмыстарға назар аударды. Өңірдегі тілшіміз тарқатады. Үкімет басшысы Тарасу мекемесіне арнайы барды. Өңірде тарифтердің ашықтығы мен оларды төмендету бағытында атқарылып жатқан жұмыстарда коммуналдық мекеме басшылары монополист компания өкілдерімен кездесіп талқылады. Премьер-министр елбасының тапсырмасы бойынша жаңа жылдан бастап электрмен жылу ғана емес, сонымен бірге сумен, газбен қамтамасыз ету, кәріз жүйесі, телефон, интернет байланысы да арзандауы қажет екенін баса айтты. Елбасының берген тапсырмасы бойынша жылдауындағы тарифтер деңгейін төмен түсіру. Кәсіпорын қазіргі уақытта 20%-ға төмендетіліп, 1 қазаннан бастап төмендетілген тарифпен жұмыс істеп жатыр. Халыққа суды қызмет беру ұсынып жатыр. Бақытжан Сағынтаев Жамбыл жоғары политехникалық колледжінде болды. Жиында білім берудің сапасын арттыру, оқу ақысының құнын азайту және түлектерді жұмыспен қамту мәселесіне ерекше көңіл бөлді. Жолда жүктеген міндеттер аясында қайта жаңғырып жаңадан ашылған нысандардың бірі Көкжиек 2030 сүт өңдеу зауыты. Толықтай модернизациядан өткен кәсіпорын жаңа үлгідегі құрал жабдықтармен жасақталған. Автоматтандырылған жүйеде жұмыс істейтін зауытты премьер-министр бастаған топ арнайы аралап көрді. Сондай-ақ кондитерлік фабриканың да жұмысымен танысты. Кәсіпкерлік және индустриялық жобалар аясында ашылған фабрикада 30 адам жұмыс істейді. Барлық желі іске қосылған соң 200 адам еңбекке тартылады. Өндіріс орнының қызметкерлері елбасы жолдауында айтылған жалақы мәселесі өз шешімін тауып, табысы еселенгеніне дән риза. Елбасы жолдауынан кейін айлығымыз көтерілді. Өзімізге жеткілікті. Мен өзім өндіруші болып жұмыс істеймін 10 жылдан бері. Өзіме жұмысым ұнайды. Айран, йогурт, ірімшік, құрт, сүзбе шығарып жатқанымыз. Міне енді жақынамынан бастап ультра пастерленген сүт шығарып жатырмыз. Ауыл аймақты кең жолақты интернетпен қамтамасыз етіп, транзиттік әлеуетті арттыру, цифрлы технологияны енгізіп, IT мамандарды даярлау негізгі мақсат. IT лицей интернатына барған үкімет басшысына осы бағыттағы жүйелі жұмыстар таныстырылды. Енді қағазсыз ауруханалар қатары артып, мектептер 100% компьютерлендіріледі. Кітапханаларда электронды жүйеге көшеді. Ал әзірге 11 ауыл интернет желісіне қосылса, келер жылы 65 ауыл аймақты қамту жоспарланған. Тараз Хаб жаңа инновациялық орталығы 1990-да өз жұмысын бастайды. IT центрдің негізгі орындайтын мақсаты біз деген осы Жамбыл облысында жаңа IT мамандарды дайындаймыз және де мұғалімдерді, оқушыларды робототехника, 3D моделирование және де веб-программирование үйретеміз. Өңірдегі өзекті мәселелердің бірі медициналық қызметтің сапасы мен қолжетімділігін арттыру, сондай халықты толғандырып отырған дәрі-дәрмек бағасын төмендету мәселесі де назардан тыс қалмады. Үкімет басшысы жұмыс сапары барысында бірқатар әлеуметтік маңызы бар нысандарда болып, Нұрлы жер 7-20-25 бағдарламасының жүзеге асырылу барысымен танысты. Сондай-ақ Бақытжан Сағынтаев Жамбыл облысының бизнес өкілдерімен кездесіп, өңірді дамытудың өзекті мәселелеріне тоқталды. Премьер-министр облыс үшін маңызды болатын жобаларды тауып, дамыту қажеттігін тапсырды.